Армысыздар, қымбатты тыңдармандар. Бүгін сіздердің назарларыңызға жаңа кітаптар топтамасынан Ұлы дала тұлғаларының даналық сөздері цитаталар жинағы деп аталатын кітаппен таныстырғым келіп отыр. Кітап Алматы қаласы Ел шежіре қоғамдық қоры баспасында 2020 жылы басылып шыққан. Таралымы 3000 дана. Бұл кітапта көне заманнан қазіргі кезеңге дейінгі еліміздің аса белгілі тарихи тұлғаларының, соның ішінде ойшылдардың, би шешендердің, ақын жазушылардың, ғалымдардың, мемлекет және қоғам қайраткерлерінің еңбектерінен іріктелінген нақыл сөздер беріліп отыр. Кітап әдебиеттанушыларға, мәдениеттанушыларға, журналистерге, саясаткерлерге, сондай-ақ қазақ мәдениеті мен тарихына үлкен қызығушылығы бар барша оқырман қауымға арналады. Жинаққа Әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауи, Ахмет Өйгінеки, Жүсіп Аласұғни, Қорқыт Ата, Абай, Шәкәрім тәрізді кемеңгер ойшылдардың күлтегін, Білге Қаған, Шыңғыс Хан, Әлихан Бөкейхан, Нұрсұлтан Назарбаев тәрізді ел бастаған әйгілі билеушілер мен көсемдердің, Асан Қайғы, Бұқар Жырау, Жиренше Шешен тәрізді сөз бастаған би шешендер мен жыраулардың, Ақжан Әл-Машани, Қаныш Сәтбаев тәрізді бір туар ғалымдардың және тағы басқа тұлғалардың таңдаулы сөздері енгізілген. Поляк ақыны философы Станислав Ежелецтің көптеген кітаптардан тек цитаталар ғана есте қалады. Онда неге бірден цитаталар жазбасқа деп жақсы сөзі бар. Олай болса, жоғарыда аталған тұлғалардың ықшамдалған, айтуға жеңіл, мазмұны терен, өнегелі, ғибратты нақыл сөздерді қазақ тілді оқырмандар ойынанда шығады деген үміттеміз. Сөзімді әйгілі Асан Қайғының шумақтарымен аяқталғым келіп отыр. Таза мінсіз асыл тас, су түбінде жатады, таза мінсіз асыл сөз, ой түбінде жатады. Су түбінде жатқан тас, жел толқытса шығады. Ой түбінде жатқан сөз, жер толқытса шығады. Келесі кездескенше, назарларыңызға рахмет.